Keldi. Assalomu alaykum. Aka assalomu alaykum. Va alaykum salom. Allohga shukr, amonsin. O'tirgan. Shukr Alloh. Yashamat. Ne qog'oz edi? Akaversa shu yerga. Akaversa shu yerga. Tanыстыра берші şu yerda сәке. Маған болды. Сол қағаз болды. Екі машина келген жоқ шығарсыздар. Таныстырсашы. Ой. Таныстырып естіліп тұр. Естіліп тұр. Сол бір қағазға болады. Екі машина келмей жатсыздар. Жоқ, көрсете берсеңші. Енді мақұл енді. Жоқ, маған бала екі машина келмей жатсыздар бұны. Жоқ, түсіндіріп берсең. Естіліп тұр. Мына жерде әдемі естіліп тұр. Маған естілмей жатыр. Мен құлағым естілмей жатыр. Түсінсеңші. Енді сәл жақындатасыз енді. Ассалаумағалейкум бәке, қалайсыз? Жоқ. Түсіндіріп берсей бәке. Жоқ. Маған түсіндіріп болады. Екі машина келген жоқсыңдар? Жоқ, біз өтіп бара жатқанбыз. Мейлі. Жоқ, естіліп тұрған мен. Жоқ, бәке, айта берсеңші, айта беріңіз. Айта берсең. Мен де шерсе деп отқан жоқпын. Қағазды енді олай таныстырмай жүрсің. Қалай болса да таныстырсаң болды ғой ең бастысы. Түсіп Отыра берем. Жоқ, мен келіспеймін ғой, біледі ғой, азамат біледі ғой. Камераны көрсетпеңіз, түсірмеңіз. Болды, мен оқып отырмын. Танысыңыз. Сәл. Так. Оқып ұстайды көретін адам. Түркістан облысы так қаулы дейді. Белгіленді мемлекет пайдасына. Көрдің ба? Не себепті? Бер қарасаңызшы. Жоқ, себебі не? Себебі міне қараңыз. Мемлекет пайдасына 19.660 теңге өндіру туралы 21.11.2025 жылғы 31.82 25.51 40.90 санды атқарушы өндіріс қозғалған. Бұл бойынша. Түсіңіз енді. Аке? Жоқ, егер шақыру болса, шақыру жіберсеңші. Төсші, бағадап, мен саған бір нәрсе істемейін жар. Бәке. Повестка береді, қолыңа келіп. Болды, повестканы берсін, қабылдап алам. Болды, қабылдап алам. Одан кейін барады. Болды, қабылдап алам. Әке, өткенде барам, қаулы көрсетсең деп отырсыз, көрсетіп отыр ғой енді. Нені көрсетсем? Қаулы. Повестка берсін дейді, повестка. Повестка бер, пожалуйста, барайын. Азеке, бәке, 14-14 смс келсе, барам ғой? Жоқ, айыппұлда 14-14 келіп отыр ғой маған. Сізге келген ғой сот орындаушыдан. Неге түсінбейсіз? Сот орындаушының өзі келмеген. Сообщение келген дұрыс па? Шақырту қағазы келген. Жоқ, келген жоқ. Содан кейін барып қаулы шығарып тұр ғой. Жоқ, келмеген. Повестка жіберсін, егер сот болса барам. Бәке, уже сенбей қалдық. Өзіміздің ауылдың жігіттері өткенде көрдіңіз 15-ші негін. Иә, содан кейін мен ешкімге сенбеймін. Егер формаңыз шешпегенде басқаша сөйлесетінім. Сіз қазір қызметтесіз. Ауылдың адам емессіз сіз қазір. Сіз қазір қызметтесіз. Егер Қаулымен танысып алдыңыз ба, бәке? берсін де қаулы. Жоқ, оқытыңыз ба, қазір оқымадыңыз ба? Жоқ, енді біреу маған тасып кеткен шығар, бір экземпляр. Жоқ, қазір саған мен танысып алса, берші қаулын. Оқса, ол саған емес бағды. Түркістан облысы атқарушы округінің жеке сот орындау. Бұл өзімдікі ма, маған қалатыны ма? Танысуға ма? Так, 29.089 дейді, ондай ай бар ма? Мемлекет пайдасына 19.660 теңге өндіру туралы санды атқарушылық өндірісі қозғалған.
борышкер Тоғысбай Бағдат Мұратович сот орындаушысына шақыру туралы бірнеше арқылы борышкердің атына тіркелген телефон нөміріне жолданған, қазпошта арқылы хабарламалар жолданған. Бірақ борышкер, бірақ Тоғысбай Бағдат Мұратович сонымен қатар Ошо бірдеңе болса болып телефонды алып жүретін болса дәлелдеу үшін. Алдыңғы жолдағыдай болып тұр ғой, 669 бенен жаңағы неден сот орындаушының шақыруынан қаштың деп алып кетуге кеп тұр ау. Тұратынын анықтаған жоғарыда тармағын Бәке таныстың, е? Ассалаумағалейкум, азеке қалайсыз? Түсіріп алыңыз. Жүр, қойшы. Қойыңыз, бәке. Бәке, қойыңыз. Жоқ, егер, жоқ, сотқа шақыру болса, қағазын тастап кетсеңіз, өзім барам ғой. Болды. Жоқ, мақұл. Түсіріп алсаң. Просто бәке бір адам түсіндірсе болатын еді. Бір түсіндіруге бола екі машина болып келмейтін жарсыздар енді бәке. Өтіп барады тоқтатып. Болды. Қаулыда азаматтың қолында. Азамат екеуміз бірге келатыр. Болды. Сен көріп машина тұрған екеуміз тоқтадық. Болды. Ешқандай қарсылығым жоқ, оқыдым, таныстым. Иә? Үй жаққа барғаннан кейін үйде жоқ екен деді. Иә. Нормально. Осы бала ма өткен болатын ба? Болды ма? Алдында да осындай болған. Не деп? 15 қаңтар күнінде осылай алып кеткен. Бірақ ол кезде қаулымен мүлде таныстырмаған тұғын. Қаулымыз бар деген, бірақ мені жалаң аяқ, үстімде жеңіл киім, менімен сөйлеспей, қаулыменен таныстырмай, үй киімменен, нәскимен аяғымда шұлыққанда тұғын. Қолыма амандасқан, ассалаумағалейкум деді. Мен уағалейкум ассалам деп соңында дейін айтып үлгерген жоқпын. Екеуі сүйреп шығарды. Ар жағынан екеуі жүгіріп келді. Оның артынан тағы ар жағынан екеуі жүгіріп келді. Сонымен 6 немесе 7 адам. Санап үлгермедім сол кезде. 7 адам мен сүйреліп алып кетті. Сөйтіп сағат 9:30-да маған сот өткізіп, мені күтіп отырған екен. Бәрі бүкіл Төле би ауданының прокуратурасы, ұлттық қауіпсіздік, ішкі істер бөлімі полициясы, сот төртеуі бірігіп мен күтіп отыр екен. Мен бардым, толтырды, сол жерде соттап жіберді. Түнгі 9:30-да. Сонымен неге Сарыағаштан бірақ шықтық. 5 күндік деп. Ол кезде сот кезінде менен ешқандай сұраған жоқ. Саған адвокат керек па, керек емес па, адвокатың бар ма, жоқ па сұраған жоқ. Сотта әшейін өткізе салды. Адвокат мен өзім айттым. Адвокат деген нәрсе болмай ма дегенім. Адвокат керек па деді. Иә дегенім. Сен адвокатың бар ма, жоқ па деп сұраған жоқ. Не қылды? Сол жерде хатшысына не қылды? Адвокат бар ма деді. Ол видеозвонокпен біреуге звондады. Ол маған сот барысында мен адвокат танымаймын, ол да мен танымайды. Екеуміз танысумен уақытымыз өтті ғой. Мен оған іс туралы толық таныстырып болам дегенше, ол қысқаша ол түсінгені жоқ, ол түсіндім дей салды негізінде. Сөйтіп не керек, ол адвокат қатысады деп олар жоспарламаған, маған арнайы түрде қарсы ұйымдастырған ғой негізінде. Жаңағы адвокаттың сөзі олардың жоспарын бөліп жіберді ғой. Не деп адвокат
20 сағат жаңағы қандай еді, мемлекеттік мекемелерде 20 сағаттық еңбек күшіне салайық деп сондай жаза қолданайық деді. Сөйткенде прокурор бірден шықты. Мен өзім немді айтайын деді. Мен 5 күндік 5 тәулік қамақ сұраймын деді. Сөйтті да сот кетті. Сот қалай шешімі шығып, соңғы сөзің деген нәрсе болған жоқ. Мен аузым аң-таң, аяғымнан сыз өтіп баратыр, жалаң аяқпын, шұлықпен тұрмын. Олар бәтіңкемен жүр, қаңтарда. Оның үстіне жаңбыр жауып тұрған, су кешіп барғам. Сол кезде сот маған ешқандай сөз берген жоқ. Соттың шешімі осындай деді да, балғаны ұрды да, балғасын. Егер қарсы болсаң деді, қарсысың ба деп сұраған жоқ. Егер қарсы болсаң, облыстық сотқа жазуыңа құқығың бар 10 күннің ішінде деді да, балғаны ұрды да болды, кетіп қалды. Кейін 19 қаңтар күні маған жаңағы ұлттық қауіпсіздік қызметкерлері Мақсатпенен Сержан екеуі келген кезде маған сүйінші сұрады. Қалай саған деді? Саған деді, осыны біз ұйымдастырдық деді. Саған біз ұйымдастырдық деді. Арнайы түрде. Бәсе байқағаным, өйткені анда сот орындаушы келген сот орындаушының өзі арнайы жіберілген. Сол кезде байқамадым, кейін барып ойланып көрдім. Сөйтсем олар төлейсің ба төлемейсің ба? Мен қазір жұмыссызбын десем, Нұрлан Абдулаев деген қателеспесем Төле би аудандық сот орындаушы. Мен қазір төлейтіндей жағдайда емеспін. Мен қазір жұмыссызбын десем, жоқ сен төлеймін немесе төлемеймін деп жазуың керек. Мен қазір төлей алмаймын деп жазып бердім түсініктеме. Сөйткенім төлей алмайсың ба или төлемейсің ба деді. Төлеуге ниетің жоқ па деді. Қазір данный момент мен төлей алмаймын дедім. Не керек? Сен не жоқ деп жазуың керек деді. Қалай сонда дедім. Максимальный срок қанша деді. 6 айдың ішінде сен төлеп бітуің керек деді. Мен 6 айдың ішінде мен төлеп бітіре аламын деп айтамаймын. Өйткені мен қазір жұмыссызбын. Оның үстіне мен қай уақытта жұмыс табатыным ол белгісіз, бір Аллаға аян ол. Десем, онда төлемеймін деп жаз деп сөйтіп төлей алмаймын, қазір данымен төлемеймін деп сөйтіп ақырында төлемеймін дегенге жеткіздіріп қол қойдырып алып кетті ғой. Сөйтіп ровно 3 ай, олар қазанның 2-сіне ме 3-іне келген. Ровно 3 ай 12 күннен кейін олар тағы да маған хабарласу керек екен, бірақ олар хабарласқан жоқ. Қоңырау шалған жоқ. Негіз қоңырау шалып болса да ең болмаса іздеу керек екен. Мен іздеген жоқ. Сол жерде прокурордың алдында отырған кезде, Төле би аудандық прокурордың алдында отырған кезде, сот орындаушысы соның кабинетінде отыр екен. Ол кейін шақыртуыма келген жоқ. Ол мен айтып отырмын ғой, ұйымдасқан түрде барлығы сол жерде күтіп отыр екен. Түнгі 9:30-да сот өтті. Сол кезде қипақтады. Мен сізге айтқаным ғой, таныстырғаным ғой. Я таныстырдым, келдің 2-ші ма 3-ші қазанда келіп таныстырдың дедім, мойындаймын дедім, я дедім. Сол кездегі мәселелер ғой деп қол қойдырып алды маған. Сөйтсем, оның ішіндегі мәселе тағы да былай екен ғой. 3 ай 12 күннен кейін олар мен іздеп келген болып есептеліп тұр ғой. 3 ай 12 күннен кейін іздеп келген кезде мен қашқам ғой. Телефонды алмағам, үйде де болмағам, олар іздеп келе берген. Сөйткенде бұлар сотқа жіберген болып тұр ғой. Мен қашып жүр деп сөйтіп сотқа жіберген ғой. Соменен ақыр мақұл звондапсың дедім. Мен негізі ол звондаған жоқ, маған қоңырау шалған жоқ. Өйткені оның номерін арнайы, басқасын сақтамасам да, ол Нұрлан Абдулаевтың сот орындаушы ретінде номерін сақтап қойғам. Оның звоноктары пропущен жоқтығы менде. Мейлі арасында номер мөшік тұрған күннің өзінде. WhatsApp-тан да хабарластым деді. Мен айттым, WhatsApp-тан ең болмаса бір ауыз жазып жібермедің ба дедім. Ақыры қайта-қайта қоңырау шалып іздепсің дедім. Сөйтіп WhatsApp-тан хабарластым деді. Кән көрсетші дегесем, өшіп кетті деді. Содан кейін сол кезден бастап ойыма келді, мыналар ұйымдасқан түрде әрекет етіп жатыр екен, маған қарсы барлығын қойып қойған екен, дайындап қойған екен. 5 күн отырғызып, 5 тәулік отырғызып, мақсаттары мен қорқыту болыпты ғой. Мен
Сарыағашта жүрген кезде үйдегілерге кеп неған ғой, сендер видеоны неге түсіресіңдер, мен сүйреп әкетіп баратқан видеосын түсіріп үлгеріп қалды, Аллаға шүкір әйтеуір. Соңғы кезін машинаға тақалған кезде сол жерде тіресіп жатып алған тұғым, сол жерден бастап түсіріп алыпты, ең болмағанда. Сол видеоны өшіріңдер деп талап етіп кепті. Әйтпесе сендерге 667 менен іс қозғаймыз депті. Сонымен үйдегілердің жүрегін ұшырған, үйдегілер сасқаннан қайқа хабарласарларын білмей, сонымен жаңағы ұлттық қауіпсіздік комитетінің адамдары менің туысқандарыма шыққан ғой. Сөйтіп менің туысқандарым екіге бөлінген, екі тарапқа. Біреулер ұлттық қауіпсіздік комитетінің ананы өшіріп тастаңдар, ешнәрсе қылмаңдар, тыныш жатыңдар, ана өзіне минус болады, өзіне бәле болады, қосымша бәле болып қосылады деп көндірген кейбір туысқандарын. Өзімнің жаңағы туған қарындасым, келіншегім, олар осы іс жайлы түсінетін адамдардан консультация алған да. Солардың әрекетіменен әрекет жасаған, солардың ұсынысыменен. Сөйтіп мен туысқандарым екіге бөлінген ғой. Маған қатысты екіге бөлінген. Бір-бірін қолдағысы келмей. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің неге баратын? Бір отбасын ойран қылуға толық мүмкіндіктері бар. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлерінің. Әйтпесе сол кезде маған 15 қаңтарда осылай келіп, қаулымен таныстырып, мені қаулыңыз деп таныстырып, сосын жаңа шақырту қағазын тастап кетсе, мен баратын едім. Олар ешқандай шақырту берген жоқ. Қаулы бар деген мен сүйреп әкетіп баратқан кезде. Бірақ көрсетпеген. Ешқайсыны көрсетпеген. Үндемеген. Керек десеңіздер өздерін таныстырған да жоқ. Мен сөйлескен айттым ғой. Ассалаумағалейкум деді. Уағалейкум ассалам деген сөзді мен аяғына дейін айтып үлгерген жоқпын. Түсініп үлгерген жоқпын. Түсініп. Бас салып сүйретті. Солай. Енді егер шақырту жіберсе, барамыз, көреміз, танысамыз. Бұл да жаңа мақсатпенен сержанның беріп кеткен тапсырмалар ғой. Алдында да солар әрекет еткен. Менің ақшасы жаңа төленбей жүрген айыппұлдар мәселесін көтеріп жіберген ғой. Трамп Қазақстанға назар сал деген жаңағы жазба ұстап, қағаз жаңа суретке түсіп, соны тараттым ғой. Соған дереу іс-шара қолданып, осы жаңағы Нұрлан Абдуллаевтың сот орындаушының ісін қозғатып жіберіп, аяқ астынан 9:30-да соттап жібере салды, 5 күнге, 5 тәулікке. Сол сияқты болып тұр ғой, мен конституцияға қарсымын деген жазбама бола, енді баяғы алдыңғы жаңағы айыппұлдарымды пайдаланып, соларды көтеріп жатыр. Соларды көтеріп, тағы да тығып жіберуге да 5 тәулікке. Бірақ олардың сот орындаушылары маған хабарласқан да жоқ, қоңырау шалған да жоқ, WhatsApp-пен де хабарласқан жоқ, жазған да жоқ. Оларды білмеймін қалай көтеріп жатқан. Енді бірақ жаңа айттым ғой, ұлттық қауіпсіздік комитетінің қолынан барлық нәрсе келеді. Адамгершіліктен басқасын бәрі. Оған кәміл сенемін. Көрдім де, куәгер болдым да. Мейлі, не болса да Алланың көзі тура, Құдайдың көзі тура. Әділдік, ақиқатшылдық бәрібір түрінде жеңеді зұлымдықты. Иншалла үміттенемін. Оны сенем да, және орындалатын күнін күтем. Амандық болса, Құдай қаласа. Жақсы. Рахмет көп-көп. Ассалаумағалейкум. Рахмет көргендеріңізге. Қолдау білдіріңіздер, таратып жіберіңіздер мүмкін болса.